Абайлаңыз газ жылу маусымы басталды дегенше газға қатысы бар мекемелерден маза кете бастайды. Себебі тұрғындардың қауіпсіздік мәселесі басты назарға шығады. Көгілдір отында пайдалану талаптарын сақтау үшін не істеу керек? Профилактикалық жұмысты басқармалар қалай атқарып жатыр? Қалалық орта сапасы және бақылау басқармасы бұл ретте не істеп жатқаны туралы келесі бейнематериалда. Қазіргі таңда бір емес, бірнеше басқарма газды пайдалануда қауіпсіздік шараларын қалай сақтау керектігін тұрғындарға түсіндіріп жатыр. Үгіт-насихат тұрақты түрде өтеді. 2021 жылы орта сапасы және бақылау басқармасы тарапынан 25860 жаднама таратылса, бүгінгі күнге дейін 42670 жаднама халыққа берілді. Бекітілген кестеге сәйкес қала тұрғындарына газбен байланысты оқыс оқиғалардың алдын алу және болдырмау мақсатында газды пайдалануда техникалық қауіпсіздік талаптарын сақтау бойынша үгіт-насихат түсіндіру жұмыстары тұрақты түрде жүргізілуде. Бұл практикалық жұмыстардың мақсаты қала тұрғындарының өмір және денсаулық қауіпсіздігін және газға деген жауапкершілігін арттыру. Қазір атап кеткендей жылыту маусымы басталғанына байланысты қалада улану санын азайту бойынша жұмыстар жүргізудің бір көрінісі бұл. Газ-техникалық инспекция бөлімі тарапынан қала әкімдігіне қала әкімі орынбасарының хаттамалық тапсырмаларына сәйкес тұрғындармен газды пайдалануды қауіпсіздік шараларын сақтау бойынша үгіт-насихат түсіндіру жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп келеді. Керек жүргізілуде бізде. Әлеуметтік инфрақұрылымға жататын газ тарату жүйелерінің объектілері бар ұйымның келісімінсіз газ құбырларының күзет аймағын бүлдірген 12 тұлғаға айыппұл салыныпты. Бұл жұмыстардың басты мақсаты тұтынушылар арасында газбен байланысты оқыс оқиғаларды болдырмау. Төтенше жағдайлар департаменті де өз тарапынан барынша қауіпсіздік шараларын қадағалап жүр. Қазіргі таңда 2022 жылдың жылыту маусымы қарсаңында Қаратау ауданы төтенше жағдайлар басқармасы және жергілікті атқарушы органы әкімшілік және де мынау полиция қызметкерлерімен бірлесіп Қаратау ауданындағы иісті газдан улану және тұрғын үйлерде өрттердің көптеп орындарында атап айтқанда Қаратау ауданындағы Қайнарбұлақ ауылы және саяжай тұрғын үйлерінде үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Бүгінгі таңда қала аумағында 213527 абонент орталық газ жүйесіне қосылған. 2022-23 жылға жылыту маусымына алдын ала дайындық жұмыстарын жүргізу үшін жыл басында аудан әкімдіктері мен аудан төтенше жағдайлар басқармасы басшыларына хат жолданып кесте бекітілген. Лаура Сарман, Айбек Бекбаев, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.